Негізі, Ғазиз ханның осы еркекпін мен әні кәдімгідей жақсылап тұрып тарап кетті. Елдің сүйікті әндерінің біріне айналып кетті, иә? Осы ән туралы шағын ақпарат беріп жіберсеңіз. Бұл әннің авторы кім, сөзі, әні кім? Шығу тарихы қандай? Сіз қалайша бұл әнді орындап қалдыңыз? Неліктен сіз орындадыңыз? Сізден бұрында басқа орындайтындар бар ма еді? Сізден де ірілеу еркектер бар. Неге сіз? Мен де еркекпін ғой. Мен дуғым көбірек деп қойсын. Иә. Енді ол жалпы негізі еркекпін деп еркектерге қарап шыққан жоқ біріншіден. Аха. Қызға қарап шықты. Аха. Миыңды көп жегеннен кейін мен еркекпін деген әңгімеден басталып кетті де бұл. Е, миды жей берме, мен еркекпін дедім. Еркекпін мен. Сөйтіп біраз ағаларым қазір арза болып жүр. Тойдың аяқ жақтарында көп қойдырады дейді ол сәнді. Дұрыс. Шығудың түпкі тамыры неде екен? Сонда қызып қалған кезде еркек екенін есіне түсіреді ғой көптеген ағаларымыз. Әлбетте. Негізінде сіздің басыңыз бос па әлде қалай? Бойдақсыз ба? Енді еркекті жеп жүрген кім былайша айтқанда? Соншама, осында ән шығаратындай. Көрікті сұлу қыздар ғой. Қыздар. Иә, бұл жерде де қыз емес. Бір қыз емес. Бұл жерде де жалғыз өзі талпаға барып жүр ғой сонда. Еркекше. Барлық жерге талпаға барады екен, бір өзі бара береді екен. Еркекше жігіттер. Негізінде бұл әннің авторы кім? Иә, авторы Ершат Қайболдин деген айтыскер ақын жігіт. Енді бір ғасырда бір туатын дегенді мен айтып жүргенім болмаса, ол енді точно бір ғасырда бір туатын жігіт. Айтыскер ақын жігіт сөзін жазған. Мен енді әнін жазғам. Идея авторы өзім, сөзін жазған сол. Ершатқа рахмет, сенің арқаңда тойға шығып кеттік әнімен. Ершатқа рахмет, сенің арқаңда талпа қыздарға барып жүрміз, иә. Ғазиз хан танымал композитор, иә? Яғни біздің еліміздегі бірнеше... Мен біраз ән жазғыздым. Қандай ән жазғыздым? Өзім жеке шығармашылығымда. Сәл-сәл духым жетпейді, бірақ сонда да еркектің деген бар. Сосын кішкене еркек еместерге еркектің деген бар. Сосын одан кейін еркек бұнау деп қоятын бір әндер бар. Сонда ән жазып берген жоқ. Еркек бұнау, по-моему, қателеспесем деген ба? Негізінде менің ойымша Қайрат Нұртастың, Төреғалидің біраз әнін... Мен Мақпал апамыздан бастап өнерде енді Нұрмұқасан, Мейрамбек ағаларымыз. Жалпы енді мен өнерде солай ойым сондай болды, ортаға жүру үшін кішкене еркекше басым көтеріп жүрші деп барлығына ән жазып өзімді өнерде дәлелдегім келді. Сөйтіп барып қой еркекпін деп жүргенмін. Бәрі еркекше. Бәрін бірінші риза қылып, содан кейін ғана өзің шықтың ғой. Енді өзіме не жазамын деп жүрмін, еркекпін деп алдым. Енді? Енді істеймін. Енді үйленгенмін деп жазсай, ол серік жазып жүр ғой, үйленгенмін деп. Мен мойындан өлмейдім сенде. Серік үйленгенмін деп жүр, ол еркекше ма қалай өзі? Е, ол да еркекше. Ол да еркекше. Ол мойындаған да ерлік. Мойындамайтындар да ерлік қой. Қош келдіңіз, достар. Мына жерде байқап тұрсаңыздар, жігітше әңгіме болып жатыр да. Ғазиз хан, Ершаттың жазған мәтіні әдеби мәтін. Иә, иә. Иә? Бірақ өмірде кішкене өзгеше. Текстін сәл-пәл өзгерту керек сияқты бұл әнді. Әртүрлі қылып өзгертіп жүреміз, иә. Ондай болса, дәл қазір біздің нұсқамызды көрейік. Сен тек қана мен еркекпін мен деп айта бересің. Ал қалған сөздерін біз өзіміз айтамыз. Болды. Дайынсың ғой? Ендеше сенен бастаймыз. Ең алдымен, құрметті достар, жақсылап қошеметтеп қолдау көрсетейік. Еркекпін мен, әйелімнен қорықпаймын. Еркекпін мен, диванда жатып футбол қараймын. Еркекпін мен, жас қыздарға қырындаймын. Еркекпін мен, бір айлық әскерде болдым. Еркекпін мен, сыныпта бірінші адамым болдым. Еркекпін, екінші нәскиімді тауып алдым. Еркекпін мен, түске дейін мен ұйықтаймын. Еркекпін мен, бір шегені қағып тастадым. Еркексің сен. Бұл үйде еркек жоқ деп айтса да, еркексің сен. Әйелім айтпағанша пышақ қайрамайтын. Еркексің сен. Бір киіммен үш күн жүретін. Еркексің сен. Футболканы үтіктеудің орнына бит-бит сілк-сілк қағаз алатын. Еркексің сен, мен де сондай. Менің вешалкам орындық. Соған үліп қоясыз. Еркексіз сіз. Еркекпін мен. Маймылдардан сәл әдемі.
еркекпін мен. Магазинді аралауды жек көретін. Еркексің сен. Тек жұмыртқа қуыра алатын. Еркексің сен. Елім үшін жан беретін. Еркекпін мен. 57 килограмм еркекпін мен. 76 килограмм еркексің сен. 84-ші жылғымын. Еркек біз. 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 Қошеметтеміз!